Инстаграмда кем дегенде бір вайнердің фолловері шығарсыз. Ал вайн деген ұғым қайдан шықты? Кім ойлап тапты? Вайнерлердің танымалдылығы неге күн санап артып барады деген сауалдарға жауап іздеп көрдіңіз бе? Вайн 6 секундтық видео түсіруге мүмкіндік беретін мобильдік қосымша. Оны әуел баста Twitter сатып алып, өзі ұсынатын мүмкіндіктер қатарына қосқанымен, бүгінде вайнерлердің басым бөлігі Instagram арқылы танылды. Себебі бұл әлеуметтік желінің қолданушылары да мол, уақыты да ұзағырақ. 2013 жылы Вайн сұранысқа ие тегін жүктелетін қосымшалардың көшін бастады. Красава, вообще не ожидали. Перегнал. Молодец. Әзілді арқау еткен қысқа роликтерді түсіруді елімізде әуелі куикстіктер бастады. Бүгінде олардың аудиториясы 300 мыңға жетіп жығылады. Бұл ермек тапқыр жігіттер үшін жемісті болғанмен, өздерінен әлдеқайда кейін пайда болған Нұрлан Батыровтан қалып қойғанын мойындайды. Себебі оның фолловерлері 500 миллионға жетті. Дәл осы вайнды кәсіптеріне айналдырып, соның арқасында танымалдықтарын арттырған Нұрлан Батыров, Айгерім Айдар және Шәріп Серік бүгінгі біздің студия қонақтары. Сәлем. Қош келдіңіздер. Біз Нұрланды костюм суретшісі ретінде білеміз. Фильмдерге арналған түрлі костюмдер, образдар таңдайсыз. Ал Айгерім мен Шәріп актерлер. Осы кино саласында жұмыс істеу, отандық вайнерлер арасында көш бастауға қалай септігін тигізді? Әрине бәрімізге ортақ сала бұл кино, және де бұл бәріне де қызықты болады деп ой туды ғой. Кадрдың сапасы жағынан бәріміз бір ойға келеміз, осы киноны көріп жүргендіктен, осы салада бір емес, енді бірнеше жыл жұмыс істеп жүрміз, тәжірибеміз бар. Идеясын кім бірінші тастайды, немесе бірігіп отырып жазасыздар ма? Очень часто придумывает идеи Шако. Өмірден аласың ба? Около 70-80%. Енді өмірде болып жатқан заттарды кішкене көріп қоясың да, оларды кішкене күлдіртіп, әдемі Әзіл жағынан көтеріп, музыкасын қоямыз да, әдемі күлкілі вайн шығарамыз. және маңызды нәрсе бұл музыкалық әрлеу. Соңында себебі тректі таңдау бұл өте қиын болады. Мысалы біз түсірдік, монтажын жасадық, бәрін көріп шықтық, бірақ қандай әнді таңдасақ екен деп біраз уақытты кетіреміз Мы соған. смотрим иногда по результату что-то не то. И после этого мы иногда можем день-два думать, какой трек для этого подобрать. С работы звонят. Здравствуйте, вы позвонили Нурлану Батырову. Оставайтесь на линии. Бросили? Классно. Осы вайндар арқылы жарнамадан қыруар табыс тауып жатыр деген қауесет бар. Біздің қалтамызды Тексеріп көріңіз ба? И очень большое обсуждение вокруг этого. На самом деле деньги небольшие. Вот, потому что, ну, скажем так, грубо говоря, для поддержания штанов. Потому что нам, например, основная работа приносит больше дохода, ежели, например, мы делаем рекламу у себя на странице. Фу, реклама! Хватит рекламировать эти страницы! Какой такой милый. Фу, рекламщик! Нұрлан, сізді сценарист, режиссерлікпен айналысып жатыр деп естідік қазіргі таңда. Сол қаншалықты рас? В прошлом году мы сняли уже короткометражный фильм на 42 минуты. Мы думали, что мы снимаем фильм ужасов, и получилась психологическая драма. Вот, этот фильм мы никак не можем доделать, но в скором времени мы его обязательно уже завершим и представим зрителям, что из этого получилось. Зайка, ты до сих пор обижена? Ой, все! Ой, не все, пожалуйста! Ой, не все, пожалуйста! Шәріп, Айгерім, білесіңдер ғой, Нұрланның образы, безумная женщина. Қалай аударсақ болады осыны қазақша? Мен аудара алмадым. Аель что-то такое там. Есауысқан? Да, Есауысқан Аель, да. Негізі осы вайндарыңыз басқа вайндарға қарағанда лайкты көбірек жинайды. Не себепті? Осы әйелдің негізі прототипі бар ма? Безумная женщина всех очень сильно греет тем, что там, я заметил в комментариях недавно, мужчина отмечает своих жен или девушек и говорит: дорогая, смотри, это ты. Потому что мужчинам это нравится, потому что они действительно в своих девушках, может быть, мельком это видят. Девушки друг друга отмечают или пишут: это я. Почему? Потому что либо если девушка скромная, наверное, где-то внутри все-таки сидит эта безумная женщина, которая хочет все-таки вылезть наружу. Да. Біз сіздердің қонаққа келетіндеріңізді алдын ала біздің көрермендерімізге айттық, және олардың көпшілігі сіздерге мынандай сұрақ қойып жатыр. Жеке өмірлеріңіз туралы. Бастарыңыз бос па, бойдақсыздар ма? Бойдақпын. Бәріміздің басымыз бос. Көбінесе жұрттар сұрап жатады,
кім мен, кім тұрады деп, кімнің жігітісің, кімнің қызысың деген сияқты бәріміз де жақын доспыз, әрқайсымыздың басымыз да бос. Құрметті көрермендер, біз жақсы білеміз, Шәріп пен Әйгерім бұрыннан телехикаяларға түсіп жүр, өздеріңіздің көңілдеріңізден шығып жүр. Ал Нұрлан осындай актерлерді киіндіретін костюм суретшісі. Бірақ жуырда ғана басты рөлді сомдады деп естіп жатырмыз. Недавно я снялся в романтической комедии «Супер Той». Но он выходит в кинотеатр, выходит в январе. Вот что получилось, я пока еще не знаю, потому что я еще сам не видел. Но была одна из главных ролей. Осы киноға келуге Вайнның қаншалықты септігі тиді, көмегі тиді? Это очень сильно помогло, потому что сейчас поступают предложения, о которых мы сейчас не будем говорить. Это и телепроекты, это и кинопроекты, и уже есть такие моменты, когда хотят пригласить в качестве режиссера. Нұрлан, осы Вайндардың негізгі басты ұйымдастырушысы өзіңізсіз, ал жалпы ұжымға ат қою ондай ойда жоқ па? Неге бар ғой? Қандай? Батыров. Тим. Батыров и его команда. Қазір ойлап таптыңдар ғой? Нет, но это и есть, потому что очень часто задают вопрос, а почему вы не переименуете команду там Батыров и Шакенти? Ну, здесь уже мы это очень долго обсуждали, и не раз обсуждали, и мы приходим к выводу, что вот мы начали Батыров, потому что это была моя инициатива, как бы дальше и продолжим. Сіздердің вайндарыңыздың көпшілігі орыс тілінде, келешекте қазақ тілінде түсіру ойда бар ма? Егер де байқасаңыздар, қазақ тілінде түсірілген вайндар болды. Аз. Дұрыс, бұл сұраққа жауап бар. Біздің аудиториямыз тек қана Қазақстан емес. Қазақстанның сыртында көптеген елдер бар. Көрші елдеріміз де бізді оқиды, біздің парақшамызды. Оларға түсінікті болу үшін орыс тілінде түсіріледі. Ал келешекте қалай болмақ? Демек, қазақша вайндар түсіру бізде ойымызда бар. Әрине. Нұрлан, Әйгерім, Шәріп, бізге қонаққа келгендеріңе үлкен рахмет. Ревю бағдарламасына қонаққа әлі де келіп тұрыңдар, көріп тұрыңдар, жібермеңдер біздің бағдарламаны. Әрине. Бізде қонақта болған отандық үздік вайнерлер Батыров ұжымы. Көріскенше аман сау болыңыздар, біз бағдарламаны аяқтаймыз. Мысалы, біз түсірдік, монтажын жасадық, бәрін көріп шықтық, бірақ қандай әнді таңдасақ екен деп біраз уақытты кетіреміз Мы соған. смотрим иногда по результату, что-то не то. И после этого мы иногда можем день-два думать, какой трек для этого подобрать. С работы звонят. Здравствуйте, вы позвонили Нурлану Батырову. Оставайтесь на линии. Бросили? Классно. Осы вайндар арқылы жарнамадан қыруар табыс тауып жатыр деген қауесет бар. Біздің қалтамды Тексеріп көріңіз ба? И очень большое обсуждение вокруг этого. На самом деле деньги небольшие. Вот, потому что, ну, скажем так, грубо говоря, для поддержания штанов. Потому что нам, например, основная работа приносит больше дохода, ежели, например, мы делаем рекламу у себя на странице. Фу, реклама! Хватит рекламировать эти страницы! Какой такой милый. Фу, рекламщик! Нұрлан, сізді сценарист, режиссерлікпен айналысып жатыр деп естідік қазіргі таңда. Сол қаншалықты рас? В прошлом году мы сняли уже короткометражный фильм на 42 минуты. Мы думали, что мы снимаем фильм ужасов, и получилась психологическая драма. Вот этот фильм мы никак не можем доделать, но в скором времени мы его обязательно уже завершим. Инстаграмда кем дегенде бір вайнердің фолловері шығарсыз. Ал вайн деген ұғым қайдан шықты? Кім ойлап тапты? Вайнерлердің танымалдылығы неге күн санап артып барады деген сауалдарға жауап іздеп көрдіңіз бе? Вайн 6 секундтық видео түсіруге мүмкіндік беретін мобильдік қосымша. Оны әуел баста Twitter сатып алып, өзі ұсынатын мүмкіндіктер қатарына қосқанымен, бүгінде вайнерлердің басым бөлігі Instagram арқылы танылды. Себебі бұл әлеуметтік желінің қолданушылары да мол, уақыты да ұзағырақ. 2013 жылы Вайн сұранысқа ие тегін жүктелетін қосымшалардың көшін бастады. Красава, вообще не ожидали. Нас перегнал. Молодец. Әзілді арқау еткен қысқа роликтерді түсіруді елімізде әуелі Quixтіктер бастады. Бүгінде олардың аудиториясы 300 мыңға жетіп жығылады. Бұл ермек тапқыр жігіттер үшін жемісті болғанмен, өздерінен әлдеқайда кейін пайда болған Нұрлан Батыровтан қалып қойғанын мойындайды. Себебі оның фолловерлері 500 миллионға жетті. Дәл осы вайнды кәсіптеріне айналдырып, соның арқасында танымалдықтарын арттырған Нұрлан Батыров, Әйгерім Айдар және Шәріп Серік бүгінгі біздің студия қонақтары. Сәлем. Қош келдіңіздер. Біз И представим зрителям, что из этого получилось. Зайка, ты до сих пор обижена?
Ой, все. Ой, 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 не все, ой, не все, ой, не все. Ой, не все, пожалуйста. Ой, не все, ну, пожалуйста, ой, не все, ну, пожалуйста. Шәріп, Әйгерім, білесіңдер ғой, Нұрланның образын, безумная женщина. Қалай аударсақ болады осыны қазақша? Мен аудара алмадым. Аель что-то такое там. Есауысқан? Да, Есауысқан Аель, да. Негізі осы вайндарыңыз басқа вайндарға қарағанда лайкты көбірек жинайды. Не себепті? Осы әйелдің негізі прототипі бар ма? Безумная женщина всех очень сильно греет тем, что там, я заметил в комментариях недавно, мужчина отмечает своих жен или девушек и говорит: дорогая, смотри, это ты. Потому что мужчинам это нравится, потому что они действительно в своих девушках, может быть, мельком это видят. Девушки друг друга отмечают или пишут: это я. Почему? Потому что либо если девушка скромная, наверное, где-то внутри все-таки сидит эта безумная женщина, которая хочет все-таки вылезть наружу. Да. Біз сіздердің қонаққа келетіндеріңізді алдын ала біздің көрермендерімізге айттық, және олардың көпшілігі сіздерге мынандай сұрақ қойып жатыр. Жеке өмірлеріңіз туралы. Бастарыңыз бос па, бойдақсыздар ма? Бойдақпын. Бәріміздің басымыз. Нұрланды костюм суретшісі ретінде білеміз. Фильмдерге арналған түрлі костюмдер, образдар таңдайсыз. Ал Әйгерім мен Шәріп актерлер. Осы кино саласында жұмыс істеу, отандық вайнерлер арасында көш бастауға қалай септігін тигізді? Әрине, бәрімізге ортақ сала бұл кино, және де бұл бәріне де қызықты болады деп ой туды ғой. Кадрдың сапасы жағынан бәріміз бір ойға келеміз, осы киноны көріп жүргендіктен, осы салада бір емес, енді бірнеше жыл жұмыс істеп жүрміз, тәжірибеміз бар. Идеясын кім бірінші тастайды, немесе бірігіп отырып жазасыздар ма? Очень часто придумывает идеи Шако. Өмірден аласың ба? Около 70-80%. Енді өмірде болып жатқан заттарды кішкене көріп қоясың да, оларды кішкене күлдіртіп, әдемі Әзіл жағынан көтеріп, музыкасын қоямыз да, әдемі күлкілі вайн шығарамыз. және маңызды нәрсе бұл музыкалық әрлеу. Соңында себебі тректі таңдау бұл өте қиын болады. Бос, көбінесе жұрттар сұрап жатады, кіммен кім тұрады деп, кімнің жігітісің, кімнің қызысың деген сияқты. Бәріміз де жақын доспыз, әрқайсымыздың басымыз да бос. Құрметті көрермендер, біз жақсы білеміз, Шәріп пен Әйгерім бұрыннан телехикаяларға түсіп жүр, өздеріңіздің көңілдеріңізден шығып жүр. Ал Нұрлан осындай актерлерді киіндіретін костюм суретшісі. Бірақ жуырда ғана басты рөлді сомдады деп естіп жатырмыз. Недавно я снялся в романтической комедии «Супер Той». Но он выходит в кинотеатр, выходит где-то в январе. Вот что получилось, я пока еще не знаю, потому что я еще сам не видел. Но была одна из главных ролей. Осы киноға келуге вайнның қаншалықты септігі тиді, көмек тиді? Это очень сильно помогло, потому что сейчас поступают предложения, о которых мы сейчас не будем говорить. Это и телепроекты, это и кинопроекты, и уже есть такие моменты, когда хотят пригласить в качестве режиссера. Нұрлан, осы вайндардың негізгі басты ұйымдастырушысы өзіңізсіз, ал жалпы ұжымға ат қою ондай ойда жоқ па? Неге бар ғой? Қандай? Батыров. Тим.